Сәлеметсіздер ме балалар? Қасқырдың суретін көріп тұрсыздар. Қасқырлар өте төзімді келеді және өз аумағындағы ең қаһарлы жыртқыш саналады. Ірі еркек қасқырлардың салмағы мекен еткен жеріне байланысты 50-80 килограмм аралығында болады. Олар бір жегенде 10 килограмм ет жей алады. Қасқырлар ашық далада 16 километр қашықтықтағы дыбысты құлағы сезеді. Сондай-ақ тірі жануарлардың иісін 1,5 шақырымнан анық сезе алады екен. Қымбатты оқушылар, мен бүгін қасқыр туралы сөз еттім. Ендеше бүгінгі сабақтың тақырыбы Мұхтар Әуезовтың Көксерек повесі. Мұхтар Әуезов туралы не білеміз? Мұхтар Омарханұлы Әуезов 1897 жылы 28 қыркүйекте Семей облысы Абай ауданында дүниеге келді. Әкесі Омархан, атасы Әуезде хат танитын, сауатты, салихалы кісі адамдар болған. Мұхтар атасы Әуездің, әжесі Дінәсілдің тәрбиесінде болған. Атасы Мұхтардың сауатын әліппемен емес Абай өлеңдерімен ашты. Жастайынан Абай өлеңдерін жаттап өсті. Мұхтар Әуезовтың қорғансыздың күні, жетім, жуандық, ескіліктің көлеңкесінде кім кінәлі, қараш-қараш оқиғасы, қилы заман тағы да басқа шығармалары бар. Және Абай жолы роман-эпопеясын бүкіл әлем біледі. Ал балалар, Мұхтар Әуезовтың қаламынан туындаған Көксерек повесінің жазылуына тоқталайық. Бірде мен қабырға күнтізбесін сатып алдым. Сол күнтізбе Мұхтардың жазу үстелінің тұсында ілулі тұратын еді. Сонда белгілі суретшінің салған суреті бар болатын. Ең алдыңғы қатарда түнде жортқан қасқыр тұр. Міне, сол сурет Мұхтар Әуезовтың сонау жас бала кезінде кәнігі аңшылардан естіген әңгімелерін есіне түсірген болу керек. Осы суреттегі көрініс күн сайын көз алдынан кетпей, Мұхтар өзінің Көксерек әңгімесін жазған болатын, дейді Валентина Әуезова. Мұхтар Әуезовтің 1929 жылы жазылған Көксерек әңгімесі адам мен табиғат арасындағы байланысты көрсететін жаңа тынысты шығарма. Автор шағын көлемге мол мағына сыйдырған. Әңгімеде қасқыр, табиғат, адам мәселесі сөз болады. Жаратылыстағы адам мен табиғат теңдігінің қатынас дәрежесі көрсетіледі. Адамдар табиғаттың өз заңдылығына қарсы шығып, қасқырлар мекенін ойрандап, оның күшігін енесінен айырып ауыл тұтқын етті. Бірақ қасқыр есейген сайын бостандықты сағынады. Көксеректің үлкен иттерден, ауыл адамдарынан көрген жәбірі ішіне шемен болып қатып жалғыз, Құрмаш қамқорлығы жүректегі мұзды жібіте алмаған. Повесті Құрмаш өлімімен бітіруге болатын еді, бірақ өйткен күнде жазушы позициясы авторлық мұрат көмескі тартып кетер сөзсіз. Зұлымдыққа, озбырлыққа қарсы тұрар, оны жеңер күш бар деген сарынды Әуезов әдіппей түседі. Адам қолында өскен, бірақ адамға қиянат еткен, оның ет бауырын езіп жара салған көкжал, сол адам қолынан өлім табады. Образды ой, символдық ойға, әуенді сарын үлкен идея құласып, Сахара топырағындағы шындықта қанық бояу айқын колориттен бейнелеген Көксерек бір әдебиет шеңберінен биіктеп көтеріліп, әлемдік жауһарлар қатарына қосылған. Оқиға желісіне тоқталайық. Композициялық жоспар құрып алайық. Оқиғаның басталуы, оқиғаның байланысы, дамуы, шиеленісуі, шарықтау шегі, шешімі. Өз беттеріңше тақырып қойып шығыңдар. Дәптерлеріңе көшіріп алыңдар. Балалар, дәл қазір осы Көксерек повесіне Көксерек атты фильм түсірілген екен. Сол фильм мен шығарманың арасындағы айырмашылықты тыңдап өтіңіздер. 1973 жылы қырғыз режиссері Толомуш Өкеев Көксерек көркем фильмін түсіреді. Фильм мен шығарма арасында қаншалықты өзгеріс бар?
Көксерек фильмнің әлі күнге дейін көрерменнің ең бір ұнатып көретін негізгі себептерінің біреуі мұнда мынау мейірімділік пен зұлымдықтың арасындағы текетірес. Өзі ең басынан бастап соңына дейін осы көрсетіледі. Мынау Құрмаш, жаңа айттық қой, Құрмаштың әлемі өте бір нәзік. Құрмаш, былайша айтқанда, ол жай бала емес. Құрмаш ол суреткер. Ол былайша айтқанда болашақ суреткер бала. Өткен оның жүрегі өте нәзік. Себебі ол жаңағы өзін ертең талап жейтін бір жыртқышты алып келіп асырап жатқан ол білмейді. Ол әлемге өзінің бала жүрегі тұрғысынан қарайды. Фильм шығарма желісімен түсірілгенмен, онда көптеген өзгеріс орын алған. Мысалы, Көксерек әңгімесі көктем мезгілінің сипатталуымен басталса, фильмде күз көрініс табады. Ахан! Кинотуындыда қатал әрі қатыгез Аханғұл Құрмаштың ағасы болса, шығармада ол оның әкесі. Әңгімеде Құрмаштың анасы жоқ екені айтылады. Ал фильмде біз әке шешесінен бірде айырылған жетім баланың образын көреміз. Тыңдап болсаңыздар, сұрақтарға жауап береміз. Балалар, қасқыр туралы мақал-мәтелдер өте көп екен. Осы мақал-мәтелдерді оқып, мағынасын ашайық. Сабақты қорытындылай келе, жазушы адам мен табиғат арасындағы байланысты, қайшылықтарды өзінің Көксерек деген повесінде шебер көрсете білген. Кішкентай Құрмаштың трагедиясы сендерге ой салары анық. Қасқыр тәкаппар, кербез, дербестікті, еркіндікті сүйеді. Қанша сүйіспеншілікпен асыраса да, қасқыр өз үйірін тауып, Құрмашты құрбандыққа шалды. Сабақтан кейінгі әсерлеріңді кері байланыс ретінде жазыңдар. Назарларыңа рахмет.